Армысыз қадыр мен көрермен, сана бағдарламасын көріп отырсыздар. Бүгінгі тақырыбымыз уақыт және мәдениет деп аталады және бұл тақырыпты пікір таласу үшін студиямызға ғалымдарымыз, қонақтарымыз келіп отыр. Хош келдіңіздер. Сіздерді таныстырып өтейін. Жарас Аханов Мырза, Муғласытқы Кочман университеті, PhD докторанты тарих философия саласында. Хайдар Әлфи Мырза философ, философия ғылымдарының кандидаты. Және Кеңшілік Тышқан Мырза дінтанушы, және философия ғылымдарының кандидаты, және Әсел Ниханбекова ханым, мәдениеттанушы, тарих магистрі. Хош келдіңіздер. Уақыт күнделікті тіршілігімізбен байланысты кәдуілгі құбылыс болып көрінгенмен, оның табиғатын философиялық тұрғыда түсіну, түсіндіру, шешімі табылмаған сұрақтардың тұтастай шоғырын тудырады. Кейде күрмеліп қалған парадокстарға жол ашады. Уақыт деген не деген сұрақ, сонау антикалық дәуірден қазірге дейін әлі де болса шешімі табылмаған маңызды сұрақтардың бірі. Бәріне де уақыт дана деген екен грек ойшылы Фалес. Өйткен ол барлығын уақыт өте келе айқындайды. Уақыт бәріне сыншы деген біздің халқымызда айтады, уақыт бәрін емдейді дейді. Уақыт деген не, оны қалай түсінесіздер деген осындай бір жалпы сұрақпенен бастап, арқырата әңгімемізді өрбітсек. Және мәдениетпен қандай байланысы бар деген мәселеге де келеміз. Бірақ алдыменен уақытты қалай түсіндірер едіңіздер, қалай түсінесіз? Уақыт енді философиялық тақырып өте. Оның менімше екі сипаты бар. Бірінші рационалистік, екінші иррационализм. Яғни физико-метафизикалық бақтың. Тарихта мысалы назар салатын болсақ, мысалы көбінесе мынау қазақта бір ән болып кеткен бар ғой, минуттар сығиды, сағаттар жылжиды, мұңайым өрбейді. Мысалы рационализм, рациональдық мынау уақыттық физикалық уақытпен санасқанның соңы, мысалы арты мынау адамның рухының болмысының қысына уақыт дүниеде қысылып қалуына алып келе жатады. Яғни таңертең тұрасың, осындай сағаттарды қойып алады. Ал егер бұл түбінде мынау болмыстың, адамның рухының жан дүниесінің қиналуына, уақыттың қысымына ұшырап қолына алып келе жатады. Екінші сипат ол метафизикалық уақыт, яғни бұл уақыт мәселесінде бұл мынау уақытың мен мына рационализм, рационалист уақыт бағытында адам өз өзімен айтысып кетеді, уақытымен айтысып кетеді құбылысы бар. Иә, рас, оны реттеу, бірақ айтысып кетесіз. Ал егер метафизикалық бағытында мысалы тарихқа қарайтын болсақ, бұл мына уақытты, мына рационалист уақыттан шығып метафизикалық уақытты да қолдана білген кезде адам, яғни мынау адамның, философтар айтады ғой, адамның ақылы мен рухы метафизикалық хал дейді да, екі дүние, дінде де ғайыптық дейді, екі дүниелік. Тек қана өзі құдай солай жаратылымызда, болмысымызда бергеннен кейін ол екі санатты да қатар алып отырамыз. Ал егер біреуіне ауыссаң, онда теңдігің бұзылады. Екіншісі, мысалы метафизикалық уақытпен жүретін болсаң, онда мынау дүниені тастап қоясыз. Иә. Ал егер мынаумен жүретін болсаңыз, уақыттың қысымына ұшырап қоясыз. Яғни бұл бүкіл жолда мына философияда орта жолдай да мына уасатия біздің ислам құндылығындағы орта жол. Осы екеуінің арасын ұстап тұру, бірақ екеуі де керек деп мен өзім ойлаймын. Өйткені Абай айтады, уақыт дүние үлкен көл, уақыт соққан жел. Уақыт өзгермейді. Уақыт өзгеретін адамның өзі. Материя мәселесі. Мен осы тұрғыдан мен айтар едім, осы уақытты екі ұғымда түсіну және оны түсіндіру, осылай ойлау ерекшелігі адамның болмысына да бір тыныштық береді. Екіншіден бұл мынау рационализ уақытта уақытыңмен айтысып болмысты шаршатып алмаудың алдын алу деп ойлаймын. Рахмет. Иә, бұл жерде уақытты біз әртүрлі тұрғыдан әртүрлі айтуымызға болады. Нақты уақыт мысалы физикалық уақыт, бұл енді жалпы физикада бұрын Ньютон физикасы бойынша уақыт негізінен өзгермейтін шама, ал жол өзгереді, сондықтан жылдамдық өзгереді, ал уақыт тұрақты. Осы бойынша заттардың қозғалыс заңдылығын тапқан Ньютон. Яғни уақыт өзгермейді деген. Кейін Эйнштейн физикада бұл енді өзгеріс жасады, яғни уақыт салыстырмалы, бұл физикалық уақыт. Екіншісі метафизикалық уақыт. Метафизикалық уақыт бұл енді негізінен уақытты ол белгілі бір заттардың жаңа қатарласуы, немесе реттілігі, немесе ілгері кейінділігі тұрғысына да мән береді, бірақ астарында тұрған нәрсе шындықпен байланыстырады. Яғни уақыт бұл негізінен бір өлшемді кеше, бүгін, ертең. Бұның ішінде метафизикалық мәселе туады. Тегі кеше рас па, өтірік пе? Яғни қазір кеше бар ма деген мәселе. Былайша айтқанда кеше қазір енді жоқ секілді.
Немесе кейбир ғылымдар бойынша кешеге оралуға болады. Немесе уақыттың алдын осып ертеңге жетуге болады. Бұл енді міне метафизикалық мағынада уақыт. Ол енді қалыпты заттардың жылдамдығымен жаңағы кеңістіктегі қозғалысымен ғана емес, жалпы бар болуымен, болмыспен байланысты мағынадағы уақыт ұғымы. Бірақ бұдан басқа психологиялық уақыт ұғымы бар. Мысалы, адамдар бір нәрсені күткен кезінде ол уақыт өтпей қояды, мысалы Шекспирдің айтуынша, адамдар мысалы асыққан кезде уақыт зыр ете түседі деген секілді ғашықтарға уақыт шексіз. Осы секілді уақыт адамдардың жан дүниесінде өзі табиғи уақыт инстинкті бар. Мысалы біз негізінен түнде ұйықтауға, күндіз мысалы әртүрлі жұмыс жасауға бейімделгенбіз, сондықтан күндіз ұйықтап, түнде жұмыс жасасақ ұйқымыз толық қанбағандай жайсызданамыз. Осы секілді психологиялық мәселелер. Ал төртіншісі бұл мәдени уақыт, қоғамның уақыты. Біздің бүгінгі тақырыбымыз негізінен осы мәдени қоғамдық уақытқа қаратылады деп ойлап отырмын. Өйткені бұл енді уақытты қоғам белгілі бір мәдениет кеңістігіндегі адамдар, мысалы Қазақстан қоғамы, мысалы Астана қоғамы, немесе тағы секілді бір өркениетті әлем, батыс әлемі, немесе шығыс әлемі деген секілді қалай түсінеді? Яғни өздерінің іс-әрекеттерін уақытқа қарай қалай ұйымдастырады, қалай бағыттайды? Олар жылдам қозғала ма, жоқ жоспарлай ма, жоқ әлде белгілі бір уақыттарына шек қоймай еркін көсіле ма деген секілді мәселелер. Міне бұл әлеуметтік уақыт санасы, уақыт жылдамдығы. Бәлкім осы төрт мағынада айқындаған дұрыс шығар деп ойлаймын. Сіздер қалай ойлайсыздар? Жарас мырзаны жалғастыра кетсін деп отырмын. Жаңағы Абай философиясында бар ғой, ху деп барлығы тарихатқа кіріп кетсе, онда малды кім бағады, егінді кім салады деген. Яғни Абайдың өзі қарсы болып отыр. Тек қана рухани дүниемізге көңіл аудармай, жанға да тәнге де бірдей уақыт бөлуді Абайдың өзі қолдап отыр. Сондықтан мен айтар едім, адам өмірінде уақыт тек екі рет қана көрініс табады деп. Бұл адам дүние есігін ашқан күні және дүниеден дүниемен қош айтысқан күні. Ал басқа уақыттар, ол уақыт емес, ол адамның өміріндегі бір сәттер, мезеттер деуге болады. Яғни Эйнштейндегі бар ғой, относительное деген. Салыстырмалы. Қатыстылығы, уақыттың бізге қатыстылығы ғана өтеді екен де өмірімізде, осы қысқа ғана 5 күндік жалған өмірімізде. Яғни қуанышты сәттер, қайғыдағы кездеріміз, бір сәттер, мезеттер ғана есімізде қалады да, бірақ біз уақытты игере алмаймыз. Біз уақыттан тыс өмір сүреміз. Уақыт бізден тыс өмір сүреді. Біз уақытты тек сезіне аламыз. Яғни адам өз болмысын ашу арқылы жаңағы уақытты тек сезіне алады. Яғни уақыт дегеніміз кеңістіктің бір сипаты дер едім мен. Уақыт яғни адамнан тыс өмір сүретін бір кеңістіктің бір сипаты дер едім. Енді бұл пікірлермен қосылатын жерлер де бар, қосылмайтын жерлер де бар. Неге десеңіз, жалпы біз енді уақыт белгілі бір өлшемдермен бекітеміз ғой, сағат, секунд, күн, ай, жыл, ғұмыр, дәуір деген сияқты, ғасыр деген сияқты. Сондықтан бұл жерде уақытқа белгілі өлшемдер бар. Негізі уақыт деген өзі өмір ғой, өмір. Ал енді жалпы біз уақыттан тыс өмір сүреміз деген, немесе уақыт игере алмаймыз деген пікір дұрыс болмайтын шығар. Себебі уақыт ол бір жағы мүмкіндік. Өйткені әрбірінің басынан уақыт өтіп бара жатыр, әр адамның басынан уақыт өтіп бара жатыр. Сіз уақыт қалай игересіз өзіңіздің пайдаңызға, ол сол адамның негізгі өмір мәндік мәселесі. Уақыттар түрлі өткізуге болады. Енді жаңағы физикалық немесе жаңағы сыртқы мағынадағы уақытты әрине онда да айтып жатыр, қазіргі соңғы кездерде уақыт қысқарып бара жатыр деп. Бірақ жалпы алған кезде уақыттың қысқаруына не себеп? Немесе жаңағы қайдарымыз айтқан сияқты адамның психологиялық көңіл күйі үлкен әсер ете ма бұл мәселеге? Яғни шынымен қазір адамдар жұмысбасты болып кеткеннен кейін мүмкін уақыт тез өтіп жатыр ма деген сияқты мәселе. Бір жағынан қарап отырсаңыз, әрине екінші жағынан адамдарға бірдей уақыт берсеңіз де адамдар екі түрлі адам болып шығады. Мысалы, әр адамға 40 жыл уақыт беріп, 40 жылдан кейін екі адамның өмір мәнін қарасаңыз, екі адамның өмір мәні екі түрлі. Неге дегенде, біреу уақытты пайдаланған, біреу уақытты пайдаланбаған. Немесе біреулер уақыттың өткеніне қуанады, біреулер уақыттың өткеніне қайғырады. Болмаса еңбекқор адамдар уақыттың өткеніне ренжиді, жалқау адамдар уақыттың өтпегеніне ренжиді. Сондықтан да бұл жердегі жаңағы философиялық салыстырмалы ұғым деп жатқан мәселесі бар. Бірақ қалай дегенмен де біздің өміріміз ол уақыттан тұрады. Сондықтан егер өмір уақыт деп қарастыратын болсақ, анықтама беретін болсақ, мен ойымша адам үшін, қоғам үшін, дәуір үшін, тіпті адамзат қауым үшін, тіпті әлем үшін бұл уақыт ол ең маңызды анықтаушы күш, ең маңызды анықтаушы критерий. Сондықтан біз қандай болғанымызға уақытпен салыстырмалы баға береміз. Мысалы, баланы оқытамыз 10 жыл,
10 жылдан кийин ул ким болуп чыкты? Сен 10 жыл окуганда осыган жеттиң бе деген сыяктуу вакыт менен салыштырмалуу түрдө оган баа беребиз. Сол сыяктуу ар адамга вакыт ул белгилүү бир мүмкүнчүлүктөр менен сону баалаоодун бир жыйынтыгы. Ал энди метафизикалык маселелерде да бул өтө маңыздуу маселе деп мен ойлойм. Өйткөнү адам үчүн менде вакыт деген дүйнө бул алемге тән дүйнө го. Алемден чыккандан кийин вакыт өлчөмдөрү мүмкүн башкача мүмкүн жок биз аны билмейбиз. Бирок жалпы алган кезде бул биздин негизги өмүрүбүздү аныктайтын кундулук деп айтууга болот го. Уақыттың үш түрлі сипаттамасы бар дейді. Рахмет баршаңызға. Осылайша жалпы уақытқа байланысты түсініктеріңізді естідік. Енді мынандай бір сұрақ. Жаңа уақыттың үш түрлі сипаттамасы бар дейді. Жаңа уақыттың тұрақсыздығы, ол үнемі алға қозғалады дейді. Өткеннен болашаққа қадам, бүгіннен ертеңге қозғалмалы дейді. Ал екінші уақыттың үздіксіздігі, үнемі жалғасымды бір-бірімен. Яғни уақыттың қайтымсыздығы, яғни артқа қайтпайды, артқа шегінбейді дейді. Десек те, бір риторикалық тұрғыдан болса да, уақыт қайтып келетін уақыттар бар сияқты. Қалай ойлайсыздар? Енді ол жаңа мен сөзімді қуаттайын. Физикалық, метафизикалық деп бекер айтпады. Мысалы, біздің өзіміздің бойымызға үңілсек, денеміз ол материя, иә? Материя оның тірегі. Ол физикалық уақыт. Оны өлшемі бар деп айтшаңа күшті айтты. Екінші біздің рухымыз, болмысымыз. Фаравет о, болмыс, ақылдан жоға жаратылыс. Болмысты физикалық уақытқа салсаңыз, қысылады. Мысалы, уақыттың қысымына ұшырап қалу деген хал, бүкіл ойшылдар мен даналарда көп болды. Тарих бойы, қарасаңыз. Уақытымен айтысып жүреді, уақыттың қысымына ұшырап қалады. Болмаса жаңағы, осы жаңағы аз уақыт, қысқа уақыт деп, яғни уақытты материяның өлшемімен өлшеуі арқылы болмысына зиян тигізеді. Бұл мәселеде мысалы мынандай мәселе бар. Мынау жан дүние мысалы болмыс дейді жан дүние мәселесінде. Бұны физикалық уақытқа салсаң қысылады да, метафизикалық уақытқа салсаң қаршайды. Мысалы егер біреудің бір нәрсені дәлелдеу мәселесін физикалық уақытпен өлшесеңіз ол проблема. Мысалы біреу бір жылда өзгеруі мүмкін, біреу 10 жылда өзгермеуі мүмкін. Мәселе мысалы физикалық уақыт. Бұл жерде мысалы мәселе мынау бізге белгісіз болып тұрған рух болмыс, яғни философияда болмыс мынау діни танымда рух, бұл физикалық уақыттан тыс нәрсе, көрдіңіз бе? Және бұл жерде оның жаңа мысалы метафизикалық уақытпен үндесіп жатқан адамның өзінің болмысына үңілсақ, көрініп тұр. Сондай мәселелерді біз тарихқа мысалы енді тарихта мен өзім болмысқа айна ретінде қолданамын. Өйткені бір қарайтын объекті керек қой. Мысалы оны діндарлар бұл мысалы мүмін-мүмінің айнасы адамды адамға айна ретінде қолданады және бір өзінің идеалындағы бір образды жасайды да, оны өзіне бұл мысалы мәңгілік танымдар бар, әділдік не деген сияқты. Содан бір образ жасайды да, соны өзіне айна ретінде қолданады да, сөз сондай болмақ, жаңа ондай болмақ қайда деп, жаңа сондай болуға тырысады. Және оны тағы бір болмысты осы уақыт ұғымын, болмыс пен уақыт категориясын анықтау үшін тарихқа қарасаңыз, мен үшін тарих болмыс айна сияқты адамның болмысына айна сияқты. Бүкіл халдер физикалық уақытта бұл мәселе қалай болады, и метафизикалық уақытта болмыс қалай ашылады, көрдіңіз бе? Осы категорияда егер жан дүниені физикалық уақытта емес, метафизикалық уақытқа салып адам өз өзіне үңілетін болса, жүрегінің дегенін жасайтын болса, онда ол жан дүниені сол метафизикалық уақытпен үндесіп, сол уақытпен, мына рационалды уақытпен санаспай жүргізетін болса, болмыс та рационалды уақытқа қысылмайды, проблемаларға, яғни өзі сол сізден шығады ғой бүкіл невроз, анау мына бәлелердің бәрі. Екінші, ол екі уақытты да қатар алып отырады, яғни біреудің уақытымен айтысып, рационалды уақытпен таласып, ойбай 10 жылда осындай бітіремін, 20 жылда мындай бітіремін деген біреу оны бітіре алмауы мүмкін. Ал өзінің жан дүниесіне үңіліп, болмысында бар нәрсемен метафизикалық уақытпен қозғалса, біреудің мақсат еткен 20 жылда жете алмаған ол 2 жылда аттап шығуы мүмкін. Сонда уақыт жарасмаса айтып жатқан былай түсіндіруі шығар, мүмкін кішкене күрделірек болып жатқан шығар көрермендерге. Иә, иә, иә. Бұл жерде шынымен де мынандай мәселе. Мысалдар келтіре отырып айтсақ, адам уақытқа ықпал ете ма, уақыт адамға ықпал ете ма деген мәселе бұл жерде. Яғни біз көбінесе уақытты игеруге тырысамыз да, соны игере алмағаным үшін, шамамыз келмеген үшін жаңа депрессивті жағдайларға, неврозды жағдайларға түсіп қаламыз. Шын мәнісінде уақытқа егер сіз тәуелді болатын болсаңыз, немесе уақыт өзінің жасаған жасайды деген сияқты, бірақ сіз өзіңіз қолыңыздан келген шаруаларды ғана атқаратын болсаңыз, яғни уақыт аз уақытқа көп жүк арқаламасаңыз, онда сіз өзіңізді еркін сезінесіз деген мәселе ғой.
Сондықтан да адамның бірақ ол оған жету үшін ол кез келген пенде немесе кез келген тұлға, кез келген индивид оған жете алмайтын сияқты. Өйткені ол бірінші уақытпен қалай қатынасу керек? Ол өзінің ішкі жан дүниесімен қалай қатынасу керек? Және ол өзінде сыртында болып жатқан құбылыстармен қалай жұмыс жасау керек? Ол үшін кәдімгі адамның өзінің ішкі жаңағы тұйықталуы, тәнге қапас дейді ғой, тәнге қамалуы процесінен шығу сияқты. Ол жерде үлкен бір мистикалық болмаса бір шығыс философиясына тән бір ерекше бір құбылыстар мүмкін соған әсер ететін шығар. Жаңа ләдүн деген сияқты болмаса жаңағы материалдық тәуелділіктерден құтылу деген сияқты. Кезінде нәпсінің құмарлықтарына материал тәуелділік деп қарастырды ғой. Болмаса уақыттан шығып кетем деген сияқты алтынсыздар. Румидегі мысалы ахуалдар хал деген сияқты мәселе. Сондай жағдайларға бірақ оның екінің бірі оның талабы олаған жете алмайтын сияқты. Ондай болатын болса не істейді? Қарапайым адам қалай өмір сүру керек? Деген кезде қарапайым адам менің ойымша осы уақытпен өмір сүру керек сияқты. Өйткені көп жағдайларда біздегі қоғамдағы проблема, әсіресе мына материалистік сана жаулаған қоғамдағы адамдардағы депрессивті жағдай осы өткен шақтағы уақыттың проблемасы мен болашақтың уайым қайғысын қазіргі шаққа жинап, соны арқалап көтерем деп қиналып қалып жатқан жағдай. Сондықтан да менің ойымша уақыт өз үлесін жасайды, бірақ қазіргі сәтті пайдалану арқылы ғана соған игеруге тырысу керек деп ойлаймын. Сонда адамдар еркін өмір сүреді. Өйткені өткен шақ біздің қолымыздан өтіп кетті. А келер шақ әлі келген жоқ. Демек олай болса оларды үш уақыттың өлшемін қосудың қажеті жоқ. Қазіргі уақытпен өмір сүру деген менің ойымша сол сияқты. Енді әрине саналы түрде болғаннан кейін ол ақыл сана бізді итермелейді ол жақтарға да. Бірақ бәрібір қолымызда болмағаннан кейін біз оны толық игере алмаймыз. Болмыстың бұл жерде уақыт, болмыстың уақыты дегенде алдымен уақыт өзі бейне жаңа сіз айтқан секілді қайтпайтын нәрсе, кері қайтпайтын. Яғни ол бір бейне бір жебе секілді алда қарай. Мысалы сіз сіріңке шырпысын тұтаттыңыз, енді ол қайтадан сіріңке болмайды енді. Ол табиғатта кері қайтпау, сосын енді антропияның артуы деген заңдар бар. Бұл заңдар бойынша барлық уақыт алға қарай жүреді. Дегенмен біз көбінесе уақыт алға қарай жүре ме, жоқ әлде дүние алға қарай жүре ме деген нәрсені былай анықтауымыз керек. Өйткені кейбір мысалы Хайдеггердің түсіндіруі бойынша уақыт бізге қарай жүреді, біз уақыт қарай жүреміз. Былай айтқанда уақыт бір рельс секілді нәрсе. Рельс, пойыздың рельс секілді алдымызда көсіліп жатыр мүмкіндік. Біз пойызбыз, біз келе жатырмыз. Бүкіл дүние, әрбір адам осылай алға қарай келе жатырмыз. Біздің әрбір алға жылжуымыз рельстің әрбір жаңа нүктесін басу. Және өзіміздің осыған дейінгі нүктемізден айырылу. Яғни уақыт бізге қарай жүрді. Кей, әсілінде бізде мүмкіндік бар. Сосын кейін қазір болды. Сосын ол болып кетті. Яғни болатын, болу мүмкіндігі бар, солардан болған, немесе болып жатқан, болған емес, болып жатқан, қазір бір міне болып жатыр, енді біраздан кейін бір сағат, бір мың жыл, миллион жыл болып кеткен. Осылай уақыт бізге қарай рельс секілді сырғайды, біз табиғат, әлем, дүние алға қарай жүреміз. Яғни дүниенің уақыттың бағыты, уақыт шебесінің бағыты әсіліп бізге қарай болуға тиісті. Ал дүниенің бағыты соған керек қарай болғандығы себепті осындай уақыт бір түрлі түсіндіргісіз нәрсе болып сезілетіні содан деп есептелінеді. Бұл әрине метафизикалық түсіндіру. Бұл жерде уақыттың және жаңағы сіз айтқан үш ерекшеліктердің ішінде мысалы жалғасымдылығы, қайғашанда жалғасып жатуы, яғни үзілмеу. Менің өмірім бітуі мүмкін, бірақ дүние таусылып қалмайды, баяғыдай жүре береді, жұлдыздар баяғыдай күйе береді, планеталар айнала береді, ол ешқандай бір адам бітті, анау сөйтті, бір қоң үзіліп қалды, мәселе жүрмейді, ол бәрі табиғат өз тұтастығымен өз болып жатады. Оның ішінде жаңа қоңыздар өмір сүреді қайтадан. Қайтады, табиғат өзін алмасады, жаңа нәрселер басады, бәлкім жер шарына күйрейді шығар, оны кім біледі. Бұл тұрғыдан қарасақ, уақыт бір жасанды нәрсе сияқты. Бұл жерде... Өйткені біз үшін маңызды. Адамдар үшін маңызды ма? Тау үшін маңызды ма? Әрине. Тас үшін маңызды ма? Барлық нәрсе осы сәтте тұр ғой мысалы. Табиғаттағы заттардың бәрі қайғашанда осы сәтте тұрды. Олар үшін ертең кеше деген нәрсе жоқ. Болып кеткен нәрсе табиғаттың бір жерінде сақталып тұрған жоқ. Ол болып кетті жоқ. Яғни табиғаттағы заттар мына үстел бұрын ағаш болатын. Қазір үстел болды, кейін тоза, топырақ болады осы секілді. Яғни ол қайғашанда осы сәтте ғана болады. Біз адам бір жерде оянған, оянушы ретінде біз артымызға қарадық. Болып кеткен нәрсені есімізге алдық. Мен кеше бүйтіп ем, қазір сөйттім. Мысалы, мынау Амазонкада, Бразилияда пираха деген тайпа бар екен. Бұларда уақыт түсінігі жоқ екен, уақыт ұғымы жоқ екен, сан, цифр ұғымдар жоқ екен. Сондықтан оларда дәл қазір мен өмір сүреді екен олар. Дәл қазір. Олар үшін айтқан кезде осы болып жатып ғана.
Осыдан бұрынғы үйретім көп емес оларға. Осыдан кейін болатынын жоспар жасау, я, жоқ. Осында және қазір. Иә, яғни барлық нәрсе осы. Солар мен табиғатпен үндесіп кеткен тайпа да, Амазонканың табиғатпен үндесіп кеткен жабай, біз үшін айтқан жабай дейміз ғой, олар бізден мәдениет шығар. Сөйтіп, сонда қарасаңыз, барлық нәрселер осы сәтте тұрады. Бірақ біз болып кеткен нәрселерді есімізге сақтаймыз. Осы сәттегі нәрселер өзгереді, өзгеріп жаңа күйге жетеді. Оның жаңағы топырақ күйі, оның ағаш күйі, оның үстел күйі деген секілді. Осы күйлер ауысып отырады, табиғат тынымсыз өзгереді, дүниеде өзгерістен өткен ештеңе жоқ. Ал осы өзгерістерді біз уақыт деп түсінеміз, болып кеткен нәрсені есімізге сақтап кеше, енді болатын нәрсе, бәлкім былай болатын шығар, бәлкім былай болатын шығар, бір сағаттан кейін сөйтетін шығар деген секілді жоспарлап, біз болашақты қиялымыздан жасаймыз деген секілді. Бағыт өзгермейді дейсің. Иә, бағыт, бағыт енді жалпы дүние, өзінің дүниенің жалпы беталысы бар ғой. Дүние мысалы осыдан шамамен 13.77 миллиард жыл бұрын үлкен жойқын жарылыстан пайда болған болса, міне содан бері жаңағы әлем үздіксіз қазір кеңейіп жатыр, жұлдыздар бір-бірінен алыстап бара жатыр деген секілді жаңа галактикалар пайда болып жатыр. Бұл енді бұл бағытты ешкім кері қайтара алмайды, жаңа сіріңкенің шырпысын ешкім кері қайтара алмайды. Бірақ біз тек әртүрлі жаңа энергияның немелерін ауыстырамыз, энергия сақталып баяғыдай, а формалар өзгеріп отырады. Уақыт осы өзгерісті көрсетеді. Қайдарымыздың жаңағы бір-екі мәселесі бар. Жалпы өткен шақтың басқа формада сақталмау деген түсінікпен келісуге болмайды. Өйткені ол біз білмейміз оны. Тек білмегеннен кейін ол сақталмайтын шығар дейміз. Мысалы мен қазір айтқан сөзім атомдар да сақталуы мүмкін. Мен оны білмеймін. Мен үшін ол сақталмағаннан кейін біз оны жоғалды деп. Теорияда бар. Иә, жоғалып қысқа өтеміз. Мен қазір мынау физиканың кейбір салалары қазір жаңадан туып жатыр ғой. Сол кездерде айтады, ешқашан бар энергия жоқ болмайды. Жоқ энергия бар болмайды деген сияқты. Сондықтан да бұл жердегі мәселе жалпы алған кезде уақыттың өзін бағалау бұл санаға байланысты сияқты. Яғни адам санасымен ғана бұл нәрсеге бас қатыратын сияқты. Ал енді санасы жаңа сіз айтқандай тау, топырақ, тас, ағаш бұларда уақыт бар ма жоқ па дейтін болсақ, олардың да өзінің бір кеңістік шеңберінде мойындайтын дүниелер бар сияқты. Мысалы ағаштың өсіп жетілуі, шіруі, ертең топыраққа айналуы деген сияқты процестер. Оның да басынан уақыттың өзінің қалағанын істеп жату деген сөз ғой. Сондықтан бұл жердегі жалпы ең көп басын қатыратын дүние бұл саналы жаратылысқа ғана тән сияқты уақыт туралысында. Ал енді жаңағыда қайдарымызды айтып отқандай, уақыт жарылыстың болуымен басталды ма? Мысалы одан бұрын уақыт жоқ па еді, немесе одан үлкен емес па? Біз көбінде сол уақытты жерге түсіріп алған сияқтымыз. Уақыт негізі өте жоғары бір ұғым. Дүниеви нәрсе болып кетті. Дүниеви нәрсе сияқты болып кетті. Таң атып кеш батады, уақыт өтіп жатыр, түстенгенін үлгеруім керек. Сондай бір уақыт. Ал шын мәнісінде уақыт өте үлкен кеңістік, өте үлкен ұғым, өте үлкен дүние. Мәселе Қайдар мырзаның айтып жатқан үлкен жарылыс процесінің өзі кішкентай ғана уақыт мерзім өлшемі болуы мүмкін. Олай болатын болса, олай болатын болса, үлкен, яғни әлемдік ғаламдық деңгейде жаратылыс деңгейінде қарайтын болсақ, сондықтан уақыттың үлкен кішісін өлшеуге бола ма? Бұл да үлкен менің ойымша проблемалардың бірі деп ойлаймын. Сондықтан бұл жерде нақты бір үлкен абстрактілі ұғымдарды әр уақытта анықтау өте қиын ғой. Сондықтан да біз тек қана жоба жорамал жасаймыз, а нақты қолмен ұстап жаңағы ауызбен тістеп оны көру, ұстау, түсіндіру оңай шаруа емес деп ойлаймын. Сонда бұл жерде ең маңызды не? Әркім өзіне тән тиесілі уақытты ғана игеруге тырысуы деген мәселе ғой. Яғни адам үлкен уақыттың шаруасы жоқ. Мысалы мен үлкен жарылысқа мен шаруам жоқ. Әсер ете алмаймын да. Ертең болашаққа да әсер ете алмаймын. Олай болатын болса, менің өзіме берілген мүмкіндіктерім оны уақытты мен қаншалықты игеремін, мен соған жетістікке жетемін. Сол нәрсемен ғана айналысу керек сияқты. Яғни глобальный үлкен ғаламдық жаһандық мәселелерді әрине философиясын жасай береміз. Бірақ ол бәрі менің қолымда емес қой. Ондай болатын болса, көп адамдарға қазіргі сәтпен өзінің өмірінің қысқа ғана мысалы 60 жыл, 80 жыл немесе ұзын қысқа деп әркім енді өзінің өлшеміне қарай анықтама береді ғой. Соны игеру ғана тиімді сияқты, жақсы сияқты, яғни соғана пайдалы сияқты. Әйтпесе әрине бізге қатысы бар, қатысы жоқ дүниелермен көп айналып, мынандай дүние бар ғой, адамның өткенде бір программада айттық қой, адамның баласында адам шеңберлерден тұрады. Адамның ең кішкентай шеңбері өзінің шеңбері. А ең үлкен шеңбер ғаламдық шеңбер. Біз көбінесе кішкентай шеңберден шығып кетіп, үлкен шеңберлермен айналсамыз да, кішкентай шеңбердегі құндылықтарды жоғалтып аламыз. Міне сондықтан да уақыт мәселесі тұрғысынан қараған кезде әркім өзінің шеңберіне баға беру керек сияқты. Карл Ясперс бар ғой, тарихи уақыт, белдеулік уақыт деген. Яғни шеңбер ретінде тарихи оқиғалар үздіксіз қайталанып отырады дейді, бірақ басқа уақыт пен кеңістікте. Сол сияқты адамның өмірінде де бір сәттер, мезеттер қайталанып отырған сияқты бір сезімдер болады әр адам басында. Осы бір сәт өткен сияқты дейді ғой, дежавю дейді ғой. Сонда адамның жаңағы санасы, рухы жаңағы уақыттан да тыс
әр қарай өзінің болмысын ашалап, уақытты, яғни дұрыс пайдалана алса, оның мүмкіндіктері зор, шексіз деген түсінік жатыр. Мысалы, 56 күн өмір сүреді екен. Шыбын, шіркей, жан жануарлардың әр кімнің жаңағы сіз айтқанда өз кеңістігі бар. Әр жан жануар осы жер планетасы мекендеп жатқан 18 мың ғаламдағы барлық тіршілік иесі өз кеңістігінде өзінің миссиясын орындап шығады. Сол сияқты адамның миссиясы олардан әрине жоғары, себебі адамда ақыл ой бар, еркіндік бар. Мысалы, менің кеңістігім дегенде менің даусым жететін жер, менің қолым жететін жер, физикалық кеңістігім бар. Және рухани кеңістігім бар. Рухани кеңістігімде мен ғарышты да шарлай аламын. Оймен, ақыл оймен. Сол себепті адамда бұл жан жануарларға қарағанда рухани кеңістігі кем болғандықтан ақыл ойын пайдалану арқылы, яғни осы қолымыз іс-әрекетіміз жететін жерден, яғни егер мен ақыл оймен іс-әрекетім басқа кеңістіктегі адамдарға әсер етіп жатса, ендеше мен болмысым ашылғаны, адамдық болмысымды ашалдым деп есептеуге болады. Мысалы, адами тұрғыдан қарағанда. Өткеніне кетсеңіз, уақыт адам егер ала ма уақытты, яғни өзіне құл ете ала ма, болмыс өзіне бағындыра ала ма деген кезде, жаңағы мистикалық әлемде де осы басты заман деген термин бар. Басты заман бұл жаңағы уақыт игеру, яғни бір уақытта немесе аз уақытта көп жұмыс жасау. Яғни адамның рухани кемелденуіне байланысты, мысалы, бір адам кәсібилік қой, мысалы, сіз мына телефонды алғаш жасаған кезде бір жыл жасауыңыз мүмкін, бірақ кейін бір 10 жылдан кейін бұны бір күнде жасауыңыз мүмкін. Неге? Уақыт игердіңіз. Яғни сол сияқты рухани әлемде де, рухани санада да адам солай. Кейде адамның жаңағы белгілі бір қатынастар жасау, белгілі бір жетістікке жетісу үшін көптеген уақыт кетуі мүмкін, а оны рухани кемелденген адамдар ол уақытты немесе аз уақытты көп уақыт сияқты игеруі мүмкін. Сондықтан да бұл жаңағы адамның ішкі жетілу мәселесіне тікелей қатысы бар. Бұл жерде тоқтай кетейін жаңағы жойқын жарылыс мәселесіне. Ғылымда жойқын жарылыс тұтас ғаламның басталуы деп есептемейді. Ол тек біз көретін мына материалдық әлем. Дүниеде қазіргі материалдық әлем жалпы әлемнің 4% ғана ұстайды екен. Қалғаны мысалы қараңғы материя, қараңғы энергия деген секілді, ол тек бізге көрінбейтін енді зерттеліп жатқан өте астарындағы жойқын әлем. Ал мына көрінетін әлем, яғни аспандағы галактикалар, жұлдыздар, планеталар деген секілді табиғи әлемнің қалыптасуы жаңағы жойқын жарылыс, ол жаңағы 13.77. Бұны қалай тапты? Бұл ешқандай да бір мистикалық нәрсе емес. Дүниедегі қазіргі телескоптардың есептеулері бойынша жұлдыздар бір-бірінен барынша алыстап жатыр. Егер осылар кер есептейтін болса, 13.77 миллиард жыл бұрын олар бір нүктеге жиналады. Мәселе осы. Яғни көптеген, одан кейін сол ғаламның ең алғашқы фоны деген бар. Көптеген сол замандардан қалған қалдықтар бар. Жаңа неме қалады. Соларға негізделеді. Яғни бұның бәрі ғылыми немелер. Бұл жерде жойқын жарылыстан басқа жойқын серпіліс деген бар. Яғни ғалам жаңадан серпіліп отырады. Яғни осындай ғалам үздіксіз үлкейеді, кеңейеді, кеңейеді, бір жерге барады, қайтадан қусырылады, тарылады, сосын қайта жарылады осылай. Бұл әр рет жаңа серпіліс пайда болып отыр. Яғни 13.77 миллиард жыл бұрын бір серпіліс пайда болған, ғалам жаңадан қайталанған. Бірақ оған дейін әлем болған. Бұл енді ғарыштың ең арғы метафизикалық, біз қазір метафизикалық әңгімелерді айтып отырмыз, әрине физика ондай арға бармайды, көбінесе оны жорамалдайды. Бірақ бер жағындағы нәрселерді есептейді. Қазіргі мысалы аспанға шығарған мысалы телескоптардың мәселен ең алғашқы түсірген суреттері шамамен 3 миллиард жыл бұрынғы, осыдан мысалы 8-9 миллиард жыл бұрынғы ғаламның күйін. Өйткені жұлдыздардың жарығы, мәселен, көрінісінің жарығы жету үшін де сонша уақыт керек қой. Яғни сол кездік алып келеді. Бірақ енді оған арыға жетуге қазіргі техниканың шамасы жетпей отыр. Енді әрине уақыт бұл жерде, мысалы, үнділерде сансара деген ұғым бар. Сансара бұл дүниенің шеңбері, яғни доңғалақ. Мен сансарам, менің шеңберім, үнділер өзі бір шеңбердің ішінде әрбір дөңгелеп жүрген секілді елестеткен циклды уақыт жүйесімен ойлау бұл шығыстық мәдениеттерде көп кездеседі. Әсіресе күннің таңертең шығып кештеп атуы секілді құбылыстарға негізделіп қалыптасып біртіндеп дүние өмірді сонымен түсіндіру. Бірақ бұдан басқа сызықтық уақыт деген бар. Сызықтық уақыт бұл енді қазіргі замандық ғылымның негізгі есептеу формасы. Сызықтық уақыт бұл жаңағы егер енді сондай бір заман болған болса, мысалы 13.77 миллиард жыл бұрын, содан бергі дәл бүгінге дейінгі немесе осыдан кейінгі осылай бара жатқан бір уақыт. Бұл әрине жалпы уақыт, универсал уақыт. Ал енді әрбір нәрсе әрине оның
кайталанымы болот, онун белгилер циклы болот, ал арине аларда шеңбер болуу мүмкүн. Убакыт менен кеңистик такырыбы бул философиядагы эң даулу маселелердин бири го, күрделүү маселелердин бири. Я, негизги келесе сурагымда осы эт, я, мисалы үчүн, энергия, мисалы үчүн, казирге дейин убакытка деген кызыгуучулук әлі күнге де өзгерттейді. Кез келген адам отбасы бар өзінің, бала шағасы бар, көңіл күйі бар, несі бар. Өзі айтады ғой, Әл-Фараби. Дінде, мәдениетте кез келген ұғымдардың бәрі адамды бақытты ету керек. Бақытты. Енді адамға қарасаңыз, ол күнделікті тұрмыс тіршілігінде, әлеуметтік тіршілігінде бір күнде тыныштық жоқ. Рационалды уақытпен күнде жарысып, айтысып, ұрысып, керісіп, жынданып, ашуланып. Енді қараңыз, мына жерде мысалы біз енді тарихшы болғасын көп екі жаққа қатар қараймыз ғой. Үш жақты тұтас. Енді адамның өзінің болмысында, жан дүниесінде адамға ғана берілген нәрсе ғой үш жақ деген. Мысалы хайуанда жоқ қой. Ол инстинктпен өмір сүре білетін хайуан. Алтай ит шығар, өткен ойлап, онда да шеке тұтасып кетеді. Сонда мысалы адамға беріп тұрған ойламай қоймайды, көрдіңіз бе? Тарихтың сол жерде мағынасы туады. Болашақта мағынасы туады. Мысалы музей. Мысалы тарих. Адам неге тарихты жақсы көреді? Жиі еске алады, да? Жақсы көреді, айтысқан жақсы көреді. Музейге не үшін барады? Өйткені мына уақыт бар ғой қазіргі рационалды уақыт, мына дүние, материяға тірек болған уақыттан шыққысы келеді. Бұны қарапайым халық демалғын келеді дейді. Демалғын. Демалғын келеді дегеннің өзінің астарын қарасаң, мына уақытта, рационалды уақытта айтысып атқан уақыттан бір сәт шығып, метафизикалық уақытқа өткісі келеді, музейге барады өткен шақта, демалады. Проблема жоқ, өтіп кеткен нәрсе тарихқа қарайды. Діндар адамдар ғайып мәселесімен жаңағы өмірден кейінгі жәннатты аңсайды. Яғни ол қарапайым адамның өзі күнделікті өмірінде қайталанып жатқан нәрсе, ол мына уақыттан қашқысы келіп тұрады. Енді мынандай бір сұрақ. Қазіргі кезде мынау технология дамып жатыр. Күн сайын дамып жатыр. Нәтижесінде уақытпен деген жаңағы жарысымыз одан әрі артып жатыр. Мынау технология дамыған сайын біздің үстімізге жаңағы артылатын жүк те көбейетін сияқты. Ол жерде рационалды уақыттың қысымына ұшырап қалады ғой. Тез мысалы қазақ қоғамына қарасаңыз бәрі солай, бәрі асығыс. Жарас мырзаның айтып отырған мәселесі біз өзіміз мына дамыған өмірдің дамуына бүкіл жаңағы технология, техника, өркениет тағы басқа деген дүниелер адамға жаңағы Жарас мырза айтқандай бақыт әкеліп жатыр ма, проблема әкеліп жатыр деймін, әкеліп жатыр ма дейтін болсақ, негізінде проблема әкеліп жатыр. Неге десеңіз, бұрынғы кездегі адамдардың алға қойған мақсаты мен сол уақыт игеруге қойған мөлшері өзі жаңағы Хайдеггер айтады ғой, адамның армандаған дүниелері де оны бақытты етуге жететіндей деңгейде болу керек. Болмаса жаңағы бақыт деген қол созған дүние қол жетімді болу керек дейді. Ал шын мәнісінде қол жетімділік деген не? Біз қазір көп деген нәрсені игеруге бір уақытта өте көп не жасап алдық қой. Мүмкін бұл жерде реттеушілік, уақыттың реттеушілік функциясында да біраз өзгерістер болып жатыр ма деп мен ойлаймын. Өйткені қазіргі адамдар мысалы жетілген. Балалар бізден қарағанда әлдеқайда жетілген. Біз балаларға айтамыз ғой, іштен оқып туады деп. Біз игермеген технологияны олар бізден жақсы игерген. Неге десеңіз, бірақ олардың денсаулығы мен өмір сүру ұзақтығы қанша болатынын біз сақ білмейміз. Өйткені адам баласының осы жетістігі адамзат тіршілігінің қысқаруына әкеліп жатқан сияқты да бір жағы. Қарап отырсаңыз, өйткені бұрын кездегі мысалы қарапайым кездегі адамдардың денсаулығы, таза ауасы, жейтін тамағы, табиғи жаңағы несі, қазір біз оның барлығын жасанды дүниеге өткізіп тез-тез игеруге тырысқан кезде біз керісінше бір жағынан игеріп жатырмыз, бір жағынан жоғалтып жатырмыз. Сол үшін уақыт пен технология тек қана адамға оң жағынан әсер етіп жатыр деп айту менің ойымша жақсы емес. Мысалы сіз аптасына екі рет ұшу сіздің денсаулығыңызға қаншалықты зиян екенін онша бір назарда ұстамайсыз. Сол сияқты да бұл жердегі мәселе осы мәселе сияқты, яғни уақытты игеруге талпыныс, жаңағы сіз айтқандай уақыт игеруге талпыныс, бірақ адам баласы бәрібір соны игерем деген кезде уақыт өзінің білгенін жасайды. Нәтижеде бір күні ең соңында сіз өміріңіздің соңында келіп артына қарасаңыз жаңағы үлкен кісілер айтады ғой, есіктен кіріп төрге жеткендей ақ деген сияқты. Сондай деңгейде алдыңыздан, көз алдыңыздан бәрі өтеді. Қарайсыз, уақыт сізге бәрібір өзінің қалағанын жасаған. Қазіргі әлемде екі түрлі өркениет жарысып жатыр. Бірі дамыған өркениет, мысалы бұл негізін айтқан кезде көбінесе батыстық немесе дамыған өркениет, және
белгілі бір тарихта мысалы бодандыққа ұшырап, демесе бір өздерінің бір дәстүрлі мәдениетіне ол тұрақтап қалып, әйтеу заманның бір жаңа мүмкіндіктерін игере алмай, даму жолында жүріп атқан мемлекеттер. Енді өте кері кеткендерді айтпағанда. Бұл жерде екі түрлі уақыт көзқарасы бар екен. Бірі сағат бойынша жүретін мемлекеттер және оқиға бойынша жүретін мемлекеттер. Халықтар, ұлттар. Енді мемлекет деп жалпы айтамыз ғой. Бұл жерде мындай сауал немене тексерістер жасалған осы халықарада. Мысалы, әрбір мемлекеттегі негізгі көшеге қойып қойған сағаттар қаншалықты дұрыс жүріп жатыр деп тексерген. Иә. Сондай-ақ адамдар көшеде қандай тез жүріп жатыр ма, жоқ әлде асығып па, жаңа секілді ауылдағы секілді мысалы жай рақат, әркім тіпті бір баратын жерді анық емес секілді ма, осы секілдер тексерген. Одан жұмысты қаншалықты дәл уақытында бастайды, мысалы тойды қаншалықты дәл уақытта бастайды, жаңағы бір магазиндер қаншалықты дәл уақытта ашылады, мектептерге мұғалімдер дәл қанша уақытта басталады, осы секілді пойыздар қай уақытта дәл жүре ме, жүрмей ме, ұша ма, ұшпай ма ұшақтар. Осының бәрін тексерген кезде дүниедегі ең тез жүретін жаңағы секілдердің бәрін өлшемдері өте жоғары мемлекеттер мыналар екен: жапондар, американдар, немістер, сосын кейін гонконгтар, тайвандықтар, оңтүстік корейстер. Бұлардың бәрі сосын кейін мынау швейцария сағат жасайтын швейцария. Бірінші орында швейцария. Иә. Ең атақты сол секілді. Сонда қарасаңыз, ал жаңағы ондай емес, мысалы кешігіп келу онша бір маңызды мәселе болмайтын, сондай-ақ оншалықты бір уақытқа қарамайтын. Яғни мысалы біз осыны бір оқиғаны бастардың кезінде, мысалы міндетті түрде енді кешке өткіземіз дей салатын, немесе жетілерде дейді, бірақ жетілерде емес. Немесе 9-да 10-да. Егер дәл жеті болған кезде ол басталмайды, ол міндетті түрде ол не одан бұрын басталып кетеді, не ерте кейін басталады деген секілді созбақтатылады. Және аяқталу уақыты анық болмайды адамдарға. Міне сағат 10 болды, немесе 11 болды, біз енді қайтатын уақыт болды деп ешкім айтпайды. Ол әптен адамдар шаршауы керек, өздері қайтқысы келгендей бір бәрі шаршағандай сондай бір түрлі күй болу керек. Сол кезде енді бұл жағдайлар енді келесі жолы ақырындап тағы бастаймыз деген секілді жұрттың көңіліне қарап былай. Ал енді жаңағындай уақытпен сағатпен жүретін мемлекеттерде жоқ, сағат 11-де ме, 11-де. Мысалы, менің бір досымның әйелі Германия мынау елшілігінде істейді. Сонда немістерге қонаққа барған кезде қонақтарға дәл 7 шақырды, 7-ге 5 минут қалғанда сол жерде болу керек есікте. Бірақ 7-ден 7 болайын дегенде қағу керек. Әркез одан бұрында қақпау керек. 10 минут болып болмайды екен енді олардың немнесі бойынша. Сосын кейін сағат 10-дарға дейін мысалы белгілеген болса, сол 10-дарда енді қай өзіңізден қайтып кетуіңіз керек. Болмаса қайтатын уақыт болды деп сізге ашық айтады. Ол ешқандай немне емес, әбестік емес олар үшін. Сөйтіп оларда бұл осындай уақытқа өте қатал қарайтын, яғни сағатпен жоспарлап, бұл жерде уақытты жоспарлау олардың өркениетінде негізгі бір осы өмірдің бір басты мазмұнына айналған. Мысалы, ал жаңағы шығыстық немесе жаңа секілді мысалы орталық азиялық, орта шығыстық, жаңағы африкалық, латын америкалық мәдениеттерде ондай, егер біреу қағазға жазып отырып мен сағат пәленде бүйтемін, түгелінде сізбен әңгімелесем, мұндай қылса бұл енді бір түрлі үлкен құрметсіздік ретінде қарастырылу. Тәкаппарлық, иә. Демек осыдан байқауға болады, дүние уақытқа өте қатал қарайтын, уақытты объективті бір шындық ретінде сол бойынша басшылық қалып өмір сүретін адамдардан және уақыт емес, өз өмірдің ағысы, кездейсоқ істер, болуы мүмкін оқиғалар, осылардың ыңғайымен, жағдайдың мүмкіндігімен оларды көбінесе бұл жерде полихроникалық деп атайды екен. Полихроник, ал жаңағы бір іспен арнайы айналысатындарды монохроник, яғни бір істі арнайы басшылық қалатын. Яғни жаңа батыстық өркениет көбінесе біз қалай олар соншама жоғары экономикалық өркениет жасап алды, қалай ғылым техникадан сондай деңгейге жетті, қаншама нәрселерді көшбасшылық, Нобель сыйлықтары соларда, неге дегенде олардағы бір ортақтық, енді басқа да ортақтар бар шығар, уақыт. Уақыт, иә, иә. Дәл осы зерттеуді мен де оқыдым. Авторын қазір есімде... Холл, Эдвард Холл деген кісіден басталыпты менің көргенімде. Эдвард Ти Холл. Иә, Ти Холл, иә. Иә, иә. Біз осы уақыт пен кеңістік тақырыбында, мәселесінде, философияда батысқа көбірек назар аударамыз. Батыс философиясында не деп айтты екен, Хайдеггер не деді екен деп. Хайдеггерді түсіну өте қиын ғой. Көп томдық шығармаларында мысалы уақытқа сонша күрделі ұғымдар қолданады, күрделі философия категориялар арқылы түсіндіргісі келеді. Ал біздің қазақ даналығында не дейді? Яғни айтады ғой, кірпікті ашып, кірпікті қағумен, ол бір сәт, иә, миг дейді ғой, сәт, қасқағым сәт.
Ал көздү ашып жумуу экөө эки түрлүү убакыт. Кырпыкты кагуу менен көздү ашып жумуу эки түрлүү убакыт. Сонда адам өмүрүн көздү ашып жумганча өтө чыгат деп. 5 күндүк жалган деп. Казактын даналыгында, халк даналыгында осы убакытка катысты карапайым гана угумдар менен Хайдеггерди игермей ак биз Kazak danalığı arkalı osulay filosofiyalık ugumdardı jay gana tüsündürge bolat. Kırpık kagu men kas kagım sat. Nemese közdü aşıp jumganşa öte çıkan wakt. Nemese aytat 15-inde bolar bala 15-inde baspındır bolmaz şigit 30-ında jaspındır dep. Karapayım kazaktın makal matilderinen halk danalığından osu wakt pen kenstikke katıstı ugumdardı өзүмүздүн өмүрүбүзгө сай пайдаланып, болмушубузду ашууга болот. Эми жерде мен Хайдар мырзанын түшүнүктөмөсү жасай кетейин шамалы. Шын мэнсинде кээбир коомдордун арасында убакытты өтө калай болсо солай жана эч кандай жоспарсыз пайдалануу деген бул трагедия. Шын мэнинде биз кейде типтим мына кээбир мусулман элдерине катышты бир азыл айтылып жатат. Эгер арабтар иншалла Кудай каласа деп айтса, аны истемейт деген сыяктуу. Немесе мен осындай вакытта келем Кудай каласа десе келмейт деген сыяктуу. Бул деген бир курметсиздик пен принципсиздиктин көрүнүштөрү сыяктуу. Казактарда көрөбүз, көрөбүз. Иә, көрөбүз. Кезгерimiz дейт, көзөбүз дейт. Осындасың кой дейт. Бул деген сөз ул 2-3 сөз да. Сондан да убакытты жаңа багаламау деген арасында биздин шыгыстык менталитетке тән шектен тыс жайбаракаттылыктан туындаган дүйнө. Бул биздин мүмкүн өмүр сүрүп жаткан кеңестик пен маданият салттын да бир асери бар сыяктуу болгон. Өйткени биз көбүнесе осы кеңістікті өзіміз игереміз деген бір такапарлықтан да туындайтын сияқты. Екінші жақ, бұл жерде материалдық игіліктер мен материалдық құндылықтарға негізделген мемлекеттердің жаңа уақытпен қатаң жүретін мемлекеттердің де адамгершілік мәселесін құлдырауы деген мәселе бар. Өйткені бізде қазақта айтады ғой, келдемек бар, кеттемек жоқ. Қонақ келіп шақырғаннан кейін жақсы болды, мен енді 12-де ұйықтаймын, кетіңіздер деп ешкім айтпайды. Кейбір жерде өте жақсы көңіл күй болып жатса, бәрі риза болып жатса, сіз олардың қабағына қарап сағат 1-ге дейін уақытыңызды қиюыңыз мүмкін. Өйткені неге? Сіз ертең солармен барып байланыс қарым-қатынас болғаннан кейін немесе балаңызға, ұрпағыңызға арнаған уақыт ол сізге ертең ақталады деп есептеледі. Ал оларда ондай принцип жоқ. Ол қанша уақыт білу керек болды, одан кейін ол жылап жатса да оған уақыт бөлмейді. Бұл біраз кішкене роботтық менталитетке қарай кетіп бара жатқан дүние. Бұның да зардаптарын да олар қазір көріп отыр деп мен ойлаймын. Бірақ технологиялық жағынан, өндірістік жағынан, қару-жарақ басқа дамушылық жағынан олардың алға кеткенімен моральдық жағынан құндылықтың құлдырауы да мәселе. Сол үшін қарағанда уақытқа екі баға беру керек. Біреуі расында жетуге тиіс дүниеге игеру үшін, екіншісінде оның астында қандай құндылық бар. Яғни рухани жағынан. Мәселен, мен бүгінгі уақытымды саған бөлдім дейтін болса, қаншалықты бөле алады деген сияқты. Сондықтан да бұл жердегі қатынасы тек қана бір қырынан анықтау, ол әрине оның да артықшылығы бар, мынаның да кемшілігі бар. Сондықтан да осылай баға берген дұрыс сияқты. Менің мына түсінбейтін бір нәрсем бар. Мысалы үшін үнді философиясында ол уақыт расында да өте кең бір ұғым да. Ал мысалы үшін мұсылман ислам философиясында уақыт расында негізінде өте қалай деп айтсам болады, тіпті модерн уақыт түсінігін ислам алып келді десек те болады. Жаңа әсіресе мына намаз мәселелері, иә. Намаздың өзіндік бір нелері бар, уақыты бар. Тіпті иә, минутына деу, секундына деу өлшенеді. Иә? Мысалы үшін, мына секундтан кейін жаңағы нені ақшам намазын қыла алмайсың деген сияқты. Мына секундтан кейін таңғы намазды жасай алмайсың деген сияқты. Немесе оразаны бекітуің керексің. Иә, оразада да мысалы үшін секундтар, минуттар ойнайды, рөл ойнайды. Ал бірақ дәл сол ислам әлемі осы уақытты пайдалану, қазіргі уақытты пайдалану тұрғысынан қараған кезде өте артта қалған. Бұл парадоксты, бұл қарама-қайшылық па? Қарама-қайшылық болса, бұны қалай түсіндірер едіңіздер? Неліктен бұлай? Мысал үшін, дәл осындай уақыт түсінігі батыста 15-ші ғасырда келеді. Анау қалалардағы анау механикалық сағаттардың ілінуі, қаланың орталығына қойылуы бұл 15-ші ғасырда. Жағы батыста. Сөйтіп жаңа әр сағат сайын қоңырау шалынуы. Жалпы Еуропа елдерінде нақтылыққа көңіл бөледі ғой, жаңағы Хайдар мырза айтқандай. Жоқ, бірақ нақтылыққа ислам әлемі сонау. Ал біздің қаншама ғасыр бойы бөліп келе жатыр. Сіздің айтып отырған мәселесі тарихта, ислам тарихында классикалық ислам дәуірінде жақсы жүрді. Жаңа ғана біз талқылағанбыз, екі мектеп бар өзі. Ислам тану, мысалы, мәселе дін тануда деп көрсеміз біз. Ол бірінші жаңа ақыл арай дейді, яғни рационализмді басшылыққа алу. Рационализм ол қазір рационалдық уақыт пен жаңағы иман шарттарын рационализммен сипаттау мәселесі. Осының бәрі осыған кіріп кетеді. Екінші жаңа ақыл үстінде бағыты, бұл көбінесе бізде мынау ақыл арай, яғни рационалист Фаравидің, Ибн Сина осылардың жолдары қалып қойды да, иә,
мына бакыт кетип калды. Кадимчилер дейди го, эскичилер. Осы бакыт тарых биздин ислам тарыхында кетип калды да, сол сүрлүү менен салынып кетти бүкүл ислам дүйнөсү. Яны рационализм тастап койду. Яны мына дүйнө маселесин, жаңа техника, башка маселесин ошо жагынан. Бирок жаңагы жаңа негизги парыз болуп эсептелетин маселени бужутпай орундайды. Бирок ол өмүр парыз, ол тек гана 5 парыздан турмайды го. Көрдүңүз бе? Башка да парыздар бар. Яны мына экинчи тарапты тастап койгондон кийин ислам алемде мына дәвр менен кетти. Мына булай мындай маселе сыякты го. Метафизика менен убакыт менен жүрө берсең, мына дүйнөнү тастап коесуң. Рационализм десең болмуш кысылып калат. Экөөнүн тең устоо маселеси бизде дамымай калды ислам тарыхында. Биринчи пункт менин оюмча, биринчи пункт, ягъни расында рационализмди алашактоо немесе фатализмге орно деген маселе. Фатализм деген дүйнөнүн өзү Кудайдын бекиткен дүйнөлөрү болот. Сен канча жүгүрсөң де, жана казактарда бир тез макалдар бар го, буйрган кетпейт, жүгүргөн жетпейт. Берем десе Кудай жаңагы терезеден берет, немесе маңдайыңа жазылган болот деген сыяктуу. Мунун баарлыгы сенин аракетсиздигиңе итермелейт да. Сол бул шектен тыш коюланган кезде сен баардык нерсеге колуңду көтөрүп жата бересиң деген сыяктуу. Бул аракетсиздикке алып барды. Ал аракетсиздик ал убакта терс негатив туудурат. Бирок мен оюм мындай нерсе келип жатыр. Жалпы алган кезде адам мисалы мен өзүм ойлойм. Күнөөнү көп жасайтын алар диндарлар. Себеби диндар эмес адамдар бул күнөө чыгар деп коркот. А диндар адамдар онун ичинде жүргөндөн кийин өзүнө деген сеним пайда болгон. Сол сыяктуу мына жол апатын жасайтындар машинаны сеним дайдайтындар дейди го. Сол сыяктуу адам баласы убакыт маселесинде, Кудай маселесинде, мына катнаш маселесинде жакшы игерин деп ойлогон кезде сону белинен басатын сыяктуу. Ягъни маселе биз мисалы Орто Азиядан өмүр сүрөтүн калктар менен караганда араб элдерине барсаңыз осындай дүйнөлөрдү белден басууну көбүрөөк кездестиресиз. Неге? Алардын өздөрүнө деген сеним шектен тыш калыпташкан сыяктуу. Осы нерселердин өзү кейде адамга терс мотивация беретин сыяктуу да. Сол себепти де биз осы убакыт нерсесин ислам канча жаңагы нактуу коюп тастаган менен биз Кудай менен арадагы байланыш аркылуу өзүбүздү актап алууга тырышып сол нерсени аякка таптайтын сыяктуубуз. Ягъни Кудайдын берген бизге мүмкүндүктөрүн биздин артыкчылыгыбыз деп карайтын сыяктуубуз да. Сөйтүп жаңагы убакыт болсун, кеңистик болсун, болмосо башкалардын өмүрү болсун, болмосо башкалардын жаңагы курмети болсун, сол нерселердин баарын өз мүддөмүз тургусунан баалайтын сыяктуубуз. Бул арине жаңагы дүйнөлөргө немкурайлыктан туундайт, такапарлыктан туундайтын процесс деп мен ойлойм. Мисалы немистер болсо жаңы Хайдарыбыз айткандай бирөөдүн убактын баалайт. Тіпті бизде де баалайды. Ягъни хакыңды кешир, хакың менин мойнумда кетти, мени күтүп калдың деген сыяктуу. Бирок онда биз ишибиз өкүнбөйт да. Ал жаңагы батыс элдеринде ол үлкен бир кеширим курметсиздик болуп саналат. Эгер сиз кайтадан бир нече күн катарынан жумуштан кечигип келетин болсоңуз, сизди жумуштан чыгарып жиберүү мүмкүн, өйткөнү алар ретке айналат. Сондуктан да бул жердеги нерсе осы тургудан аныкталатын сыяктуу, кеңистик тургусунан, немкурайлык тургусунан жана бул турмуш салт тургусунан да. Өйткөнү мисалы казак коомундагы убакыт кеңистикти климаттык өзгөчөлүктөр, эрекчиликтер аныктайды го. Сондуктан да ал жерде климаттын кең болуу анын убакыттын шексиздигине алып баратын сыяктуу. Сол себепти да биз сол кеңистикте өмүр сүрүп алгандан кийин өзүбүздү белгилүү бир немистер сыяктуу, жапондор сыяктуу шаблонго салгыбыз келмейт да. Эркин өмүр сүргүбүз келет, сабакка каалаган убактыбызга баргыбыз келет, профессор кечирип кетти, күтүү керек болот болсо директор жыйналышка кечирип келет. Баарлыгы күтүп отурат деген сыяктуу. Сондуктан да осындай бир гендик кеинди мүмкүн гендик деп айтайык ба, жок алде мадени дейт ба, мадени дейт ба, осындай бир кемчилигибиз бар. Оны кемчилик иретинде мойнуна керек мен. Чехов Антон кезинде былай деп айткан экен: орус адамы эске алганды унатады, бирок осы өмүрдү жакшы көрмөйт деп. Яны үнөмү жанагы өткөн шак менен өмүр сүрөт, бирок мына казыркы дал хикет нумту унатпайды. Өткөн алтын заманга деген тырнакча ичинде ностальгиялык сагыныч сарынын көз караштын азыр кезде казак халкында да көптөп кездешетин. Арине бул жерде үч түрлүү халк болот го. Бири өткөнчүл халк, бири казыркычыл халк жана болочокчул халк. Казыркычыл бул Африкадагы көптөгөн мамлекеттер казыркычыл деп эсептелинет. Өйткөнү алар өткөн замандарында отарлыкка ушурады, жаңагы көптөгөн прогресстерге лес алмагандай, батыска кул болгондай, башка элдерге алар кул деп сынгендей өздөрүнүн өткөнүн бир аз караңгыраак элестетет экен көп жагдайда арине. Травмалар бар. Иә. Сондуктан алар көбүнесе казыркы, казыр өзү накпа нак көбүнесе соган. Бирок алардын әлсиздиги алар болочокко үлкөн жоспарлар жасай алмайт. Тек накпа сай ошо бетпе-бет маселелерге. Жана жаңа маданият болуп калыпташкандарда да сондай сол көбүнесе осы сетке туракталып калуу. Өтө үлкөн болочокту жоспары жок, өтө өткөнгө деп ойлой алмайт, сол бир аралыкта.
Ал бирок өткөнчүл, өткөнчүл бул көбүнесе тарыхы узак, кезинде дүркүрөткөн, мисалы, Европада эң жалкау халыктар ретинде итальяндар менен гректер экен. Өткөн бул эки халыктын тарыхы да дактып билесиздер. Сосын кийин түркиялыктар энди батыш өркөнөтү көп кабылдады, мусулман элеми, бирок түркиянын өзүндө де убакытта курметтетпөө маселесине катышты кийбир нерселерин де сол жагы демелерге кошупту. Сонда карасаңыз өткөн Түркиянын атакты өткөн заманга көбүрөк катты мен берет. Сонтан олар осы өткөнчүл халыктар, ягъни олар уақыт мәселесінде өткөн чакта дүркіреп, бірақ қазіргі чакта соны бір ережеге айналдырады. Өткөн замандағы өздерінің жаңағы билерін, хандарын, немесе ол адамдарын, немесе сол кезден қалған идеяларын, философияларын, мәдениеттерін соны ережеге айналдырады да, соның үлкен қалыбының ішінде өмір сүруді қауіпсіз және өте бір шынай нағыз өмір деп есептейді. Пайдалы деп есептейді. Ал енді болашақ жылдар, бұлардың тарихы ұзақ болмайды көбінесе. Бірақ олар айналасына қарата бір түрлі бәсекеге, бәсекелестікпен өмір сүреді. Мысалы, жапондар, мына жақта алып Қытайлар тұр, жанында корейлер тұр, өздері теңіздің ортасында. Сөйтіп, жапондар, мына жақта Ресей бар. Енді мәселе жапон халқының жаңағы бұл Жапонияны 1860 жылдары Америка теңізде соққылап, ең алғаш сәтсіздік ұшыраған екен кезінен Қытайлардан кейін. Сондықтан жапондар бұл американдар зерттеді, кейін Америкадан үйренді, сөйтіп шығыстағы бір күшті ел болып, Ресейді жеңді, тіпті екінші дүниежүзілік соғыста үлкен жерлерді басып алды. Енді қарасаңыз, қазірде өркениетті әлемде көшбасшы елдердің бірі болып отыр, тіпті батыстық мемлекет ретінде қабылданады, өзі шығыстық болса да. Және бұлардың экономикасы қазір әлемде үшінші орында тұрады. Бір кесек көмірі және бір тамшы мұнай жоқ. Ешқандай бір егінде де жоқ, жаңа малға жаяу ғана келмейді, балық болмаса енді. Сонда қарасаңыз, жапондарды не күшейтті? Яғни бұл жапон, өйткені бұл халық өзін болашаққа жоспар. Жапондар 2-ші дүниежүзілік соғыста жеңілген кезінде тағы да өздеріне сұрақ қойыпты. Біз неге жеңілдік? Жапондар біздің енді болашағымыз қалай болады? Осылай күйреп кетуіміз керек пе? Жоқ, не істейміз? Сөйтіп олар Жапонда барлық нәрсе жоқ. Бірақ білім деген нәрсеге табиғи байлық керек емес. Яғни білім бір нәрселерді шикізаттардан жасайсыз, бірақ қалай жасау мәселесін сіз шикізат болмаса да ойластыра аласыз ғой. Әлемде шикізат жетіп жатыр. Қытайдың да шикізат жетіп жатыр, Ресейдің де шикізаты, басқа дамыған елдердің. Демек шикізат жетеді. Ендеше біз соның идеясын, яғни білім саласына мән берді. Бұл болашақшыл. Америкада сол секілді. Бұлар да алғашында қалыптасқанда ағылшындарға қарсы күреспен өздерінің тәуелсіздігін жариялады. Негізін айтқан кезде енді олар бірден біраз сол кездегі мына Еуропада болған буржуазиялық революцияның идеологтарының идеясына қатты ұшыраған адамдар құрды Американы. Сондықтан олар біршама жақсы конституция жасап бере алды, деген секілді бір жақсы басқару билік тізімін қалыптастыра алды. Сөйтіп бұл мемлекет бәсекеге қабілетті болып шықты да, адамдар болашақшыл, жоспаршыл жаңағы секілді. Сөйтіп қазір әлемдегі ең мықтылы болып отыр. Қарасаңыз, әлемдегі ең жоспарды, анемне қылмайтын уақытқа да өте асығыс күйдегі, тіпті американдар бос уақыттарының өзін жоспарлайды деп мазақ. Дайте, әрине, оларда уақытты өте асығыс пайдалану жағын бәлкім шектен шығып кететін шығар, бірақ олар бір жерге барды. Қайдарымыз айтып отқан сияқты, мынау қазіргі әлемдік деңгейдегі медициналық статистикаларға көз жүгіртсеңіз, жалпы антидепрессант дейміз ғой, жаңағы стресстік жағдайдан құтқарушы дәрі дәрмекті тұтынушы мемлекеттерде дамушы елдер болып саналады. Өйткені олардың басында көптеген проблема бар. Оның бір жақсылығы, артықшылығы мен кемшілігі. Сонда қарасақ, жаңа қайдарымыздан мынаны түйін шығаруға болады. Жалпы халықтық уақыт деген нәрсе, мына Конфуцийдің өзінде келтіреді ғой, жаңа қазақта да бұл қазір ауыз екі тілде жүреді. Бір жылыңды ойласаң жаңағы күршек, 10 жылыңды ойласаң ағаш отырғыз, 100 жылыңды ойласаң ұрпақ тәрбиелі. Сол сияқты бұл жердегі болашаққа қатысты енді жаңағы инвестиция дейміз, болашаққа қатысты жоспар дейміз, бұл енді олардың жеңілісімен тікелей байланысты шығар. Өйткені адам баласы өмірде маңдай тасқа тимейінше тығырықтан шығудың жолын іздей қоймайды. Комфорттан шыққысы келмейді. Сондықтан да адам баласы өзінің өмірін, осы өмірін комфорт деп есептейтін болса, соны өзгерткісі келмейді. Бұл өзі адамға қызық бір психологиялық бір ерекшелік. Сондықтан да біздің санамыздағы осындай бір кедергілер мүмкін бізді арға қарай жетелемейтін шығар. Бірақ дегенмен де бұл жердегі мәселе, менің ойымша, халықтық уақыт деп бөлуге болады, ұлттық уақыт, мемлекеттік уақыт деп, ғаламдық уақыт деп, мүмкін уақыттардың өзінің өлшемдерінде қайтадан қарастыру керек шығар деп ойлаймын. Мен ұлттық халықтық уақытқа менің
үлесім онша болмауы мүмкін. Бірақ бәрі де мен соның мүшесі ретінде соған атсалысым керек. Яғни бізде мынадай түсінік болмау керек. Менің істеген істемегенімнен қандай нәрсе өзгеріп кетеді деген сияқты. Бізде бір сондай бір индивидуалдық не бар ғой, сана. Осы үлкен трагедия сияқты. Мен жасасам, жасамасам да басқалар жасап жатыр ғой деген. Көшпеліктің санасында осы жайбарақат бар, иә, уақытқа қатысты жайбарақат. Жайбарақаттылық бар. 20-шы ғасырдың 50-шы, 60-шы жылдарда мысалы оңтүстік Корея ең кедей мемлекеттердің қатарында болған екен. Кейіннен ұран тастады олар. Біз тауықтан кембіз бе, әлде тауықтан артықпыз ба? Біз адамбыз ба, тауықпыз ба деп. Сонда біз тауықтан артықпыз, яғни ақыл ойымыз тауықтан артық деген сияқты ұран тастап, ендеше біз тауықтан ерте оянуымыз керек. Көп уақытымызды еңбекке арнауымыз керек деп, яғни Германиядан қарыз алып, тарихты білесіздер өздеріңіз, жастарды сол жаққа жұмысқа жіберіп, еліне инвестиция кіргізіп, ғылымды дамытты. Ал біздің қазақтың санасында әлі мынау ішкі өлшемімізде, ішкі дүниемізде, болмысымызда көшпеліктің уақытқа деген қатынасымызда көшпеліктің өлшемі бар сияқты. Жайбарақат отырықшы өмір сүріп жатыр. Қыстау, жаз жайлау, күз-күздеу деп тұрақты, уақытты, тиімді пайдалану. Дәл осы тұста мына сұрақты қойғым келіп отыр. Жаңа сіздер де айтып өттіңіздер, мысалы үшін жаңағы өте пунктуал болған кезде де кейбір гуманистік проблемалар шығады деп. Ал өте жайбарақат болған кезде де ешнәрсе өндіре алмайсың, иә? Бір дамушы күйінде қалып қоясың, тіпті артқа шегінуің мүмкін, иә? Олай болатын болса, осы екі жақтың да, екі шкаланың да бір алтын ортасын табуымыз керек сияқты. Оны тауып, бір трансформацияға ұшырай аламыз, трансформация жасай аламыз. Мысал үшін, жаңа қазақтың тойы өз уақытында басталатын күн бола ма? Болады. Оны қалай жасаймыз? Мәдени, бұның шығар жолы тарихта қарасаңыз мәдени құбылыс болған. Мысалы, тарих түсініп оқыған адам бол, айна сияқты көрініп тұр. Мысалы, жаңа айттық, Еуропада ең кедей ұлт тарихи терең Греция мен Италияда. Ал мысалы, Жапонияның да, Англияның да, Кореяның да 5000-6000 жылдық тарихы бар. Яғни бұл жерде тарихи сана рөл атқарып тұрған жоқ. Бір. Екінші, мысалы, дамушы мемлекеттер, көбінесе осы құбылысқа нерлетіндер. Бұл жерде жаңа оған кеңшіл ағамыз айтты, яғни опық жеу, таяқ жеу. Яғни тарихта қарасаңыз, таяқ жеп қайтадан дұрыс өмір сүре алмай, қайтадан таяқ жеп кеткен елдер бар. Енді бұл жерде бір мәселе бар. Мысалы, тарихи сананы мен алған кезде өзі қарапайым адамда өзі ұшақ бар, көресіз ғой, өзің ақылға беріп тұр жаратылыста. Өткен шағын ойлай алады, болашаққа ұмтылады. Яғни бұл үш шақ, яғни шақтың үш құбылысы мемлекеттен бастап қарапайым халықтың болмысында күнделікті құбылыс айналып отырған. Бұл жерде мен ойлаймын, өзі тарихта дамыған мемлекеттер қалай дамыды? Яғни жаңағыдай біріншіден өткен шағына арқа сүйеп алып, сол кайфор неден шыға алмайтын жағағамыз жатқанда да хал бар. Сол сияқты жаңағы таяқ жеп, намыстанып дамып кететін ел бар. Бірақ бұл жерде бір шындық бар. Сократ айтпақшы, адам құбылыс. Яғни бір елді мемлекет қалай дамиды, онда мәдени құбылыс санада солай құбылыс болады. Мысалы, халық қарасаңыз, заманнан озып туғандар бар, уақыттан озып туғандар бар. Мәселе олар сирек, бірақ жалпы халық даму керек қой. Ал халық көпшілікке құйылған жақсы көреді, трагедиядан құтылу үшін. Ал ол трагедиядан, проблемалардың бәрінен құтылып, бір сеңнің соңынан халықты қозғалту үшін, онда оның мәдени құбылысы дұрыс болу керек тарихта. Солай болған. Қандай басшы, қандай білікті адамдар заманды сүйреген тарихта бәрі мәдени құбылысты, ойлауы бар, басқасы бар, мәдени құбылысты қалай керемет қалыптастырса, халық соның жетегіне ереді. Жаңа тауық мәселесі ол философиялық мәдени құбылыс. Ағамызды оны жаңа, мысалы, бірақ мына тарихта бір жақты қарамау керек та. Мысалы, иә, ағамыз дұрыс айтты. Грекия, Италия арқасын тарихқа, өткен жаққа сүйеп алды да, біздің тарихымыз терең деп сол рахаттанып жатты. Бұл адамға сенімділік беретіні де бар. Мысалы, мемлекет мықты болу үшін оның мемлекеттік санасы қаншалықты терең болса, соншалықты оған жігер деген мәселе бар. Ол келген жағы өткен жаққа бүйтіп арқа сүйеп отырып алған сеніміміз бізді жайбарақаттыққа апармау керек. Иә, соны өткен жаққа да арқа сүйеу керек. Яғни тірек болу керек. Адам өзі мына бүгінгі халінен өз-өзіне сенім болмаса, адам баласы өзі сол сенімділікті өткен шақтан да алатын болады. Болмаса ғайыптан алады, мысалы діндарлар. Бірақ бұл жерде мәдени құбылыс дұрыс болса, онда халық
сол дамуға қарай бағытталады деп ойлаймын. Шәкәрім Қайберді айтады ғой. Кетті, келді, толды, семді, өзгеленді бұл ғалам дейді. Бұл ғалам өзгеріп жатыр, үздіксіз уақыт өтіп жатыр. Бірақ адам сен де өзгер дейді. Мен деген не? Мүлдеме, шын жоғалып сөнеме дейді. Сонда адам адамға бетбұрыс жасауымыз керек та, уақыт пен кеңістік мәселесінде. Уақыт жыл жей береді ол. Дамыған елдер дамып кете береді. Біз қазақ халқы қалып қоймауымыз керек та осы уақытта. Дәл осы жерде мәдениет енді келген сияқты. Иә, мен ойымша кез келген адам қадірлеген дүниесін бағалайды ғой. Егер қадірлеуді түсінсек, бағалауды да түсінеміз деп ойлаймын. Рахмет. Қадірмен көрермен, бүгіндік тамам. Біз бүгін уақыт және мәдениет мәселесін талқыладық. Бұл бағдарламамызды YouTube арнамыздан да көре аласыздар. Қадірмен ғалым мырзалар мен ханымдар, көп-көп рахмет келгендеріңіз үшін. Келесі бағдарламада кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар.